заңсыз іскерлік еткен майнинг фермасы әшкере болды Әрі криптовалюталардың кірісін заңсыз бизнес еткендер сарарқа арнайы экономикалық аймағында анықталды ондағы тек жабдықтардың құны 6 миллион долларға жуық немесе 2,5 жарым миллиард теңгеге шақ арғысын өзіңіз шамалай беріңіз қаржы мониторинга агенттігінің баспасөз қызметі хабарлағандай қазақстан республикасы президентінің сарыарқа арнайы экономикалық аймағын құру туралы жарлығының сондай ақ арнайы экономикалық және индустриялық аймақтар туралы қазақстан республикасы заңының талаптарына қарамастан арнайы экономикалық аймақ аумағында майнинг фермасы заңсыз орналастырылған мемлекет басшысының майнинг өндіруші шаруашылықтарды анықтау бойынша тапсырмасын орындау шеңберінде агенттіктің қарағанды облысы бойынша аумақтық департаменті майнингтік шаруашылық жұмысына қырық тонналық төрт контейнер тартылғанын және онда майнингке арналған 1173 бірлік жабдық орналасқанын анықтады ведомствоның мәліметінше барлық жабдықтың бағалау құны 6 миллион долларға немесе 2,5 миллиард теңгеге жетеді қызметтің осы түрінен мемлекетке қандай залал келтірілгені есептелетін болады Сарарқа арнайы экономикалық аймағының басқарма төрағасына қатысты лауазымдық өкілеттіктерін асыра пайдаланғаны үшін сотқа дейінгі тергеу басталды